Сәлем, сәлем, YouTube бәлем, сіздермен бірге мен, блогер Бекзат. Және, достар, бүгін біз өзіміздің қалай Майнкрафт тартудың жолын көрсетемін. G1 телефон, кез келген телефонға интернет деген программа или Хром, Шром дейді, екі программаның біреуіне кіресіздер, жазасыздар. Осында шығып, мұнда жазасыздар орысша «скачать Майнкрафт 1.16». Ой, қате кетті. 16-да 40-та, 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 короче, өйстіп жазасыздар. Содан кейін «Перейти» дегенге кіресіздер. Мына жақтан осындай шығады, бірақ ПКБ, Андроид телефондарға бұл Андроидты басасыздар. О, осындай зат шығады. Қазір мен хлыстмен көрсетейін. Хлыст, опа, достар, достар, қазір размерін өстейік. Және де міне, осы бір программа, скачатель тұрады. Короче, осы «скачать» дегенді басасыздар. Егер бұл версия керек емес болса, мұнда басқа версиялар бар. Мына жақта тіпті көрсете алады, не сатып алуға болатын. Мында пгндерде хв, защита от сундуков, любить золото. Мінекей, көріп тұрғандарыңыздай, хобли, бәрін білуге, біліп алуға болады. Мінекей, жер 40 хп. Ё-моё, как получить? Достар, көріп тұрғандарыңыздай, осындай заттарды үйреніп, біліп, қарап алсаңыздар, кейін керек болады да. Мінекей, достар, незерит, бұл өте күшті зат деп айтып тұр. Енді оконный тутаум дейді, білмеймін, достар. Өйстіп бас оқып алсаңыздар болады. Или как то осындай крепості не болатын және крепостьтен не табуға болатынын көрсетеді да енді. И потом мынандай данждар болады. А, жоқ, новый блоктар дейді. Новый блоктарды білемін, бұны да білемін. Төртке шейін толтырасың жарық. Опа, крафт, бұл керек емес, вообще керек емес. Редстоун, бәрі бар. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, эмоцияға шейін бар бұнда. Песок туштан осындай нәрсе істейсіз. Забленный портал. Осы, достар, осы порталдан көптеген зат таба аласыздар дегендей. Достар, короче, бұл 1.16-ны көретін жері. Мұнда «скачать» тұрады, «скачать» басасыздар. Егер керек болмаса, мына жақта 1.16 пи көрем. Басып, басылмай кетсе енді болмайды. Ей, ей, скачать қалай? Достар, мен мынаны скачать етіп көрем. Скачать етілсе, мен өзім өмірі 1.16 скачать, 1.17-ні скачать етіп көрмегенмін, өйткені ол ең қиыны бізде, как всегда. Опа, закусанный пещере, вот здесь. Так, ямча, мында скачать қайда? Ойбай, активируешь один. Достар, короче, осы жақтан МРКПден, короче, заттарды сатып аласыздар. Мен қазір қандай комнатада отқанымды көрсетейін. Мен өте простой, біздің мындай ше залда отырмын. Қазір көрсетемін. Ол үшін просто камераға кіреміз. Мен түрім көріп қоймасын, егер маған қарап тұрса дейсің. Мінекей, осындай зал бізде, зың бың зың дейді. Осындай залда мен видео түсіремін. Өзім түрімді көрсететін болсам, кейін көрсетермін. Менде G1 телефон. Достар, видео ұнаса, лайк қойып, подписаться. Майнкрафт ойнағыларыңыз келсе, мінекей, жаңағыдай мен айтқандай, интернеттегі программаға кіреміз. Міне, осы жақтан тапсаңыздар болады. Енді жақсы, жақсы, сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған мен, блогер Бекзат. Сау саламатта болыңыздар.